Орал қаласында 11 мыңнан астам бүлдіршін әлі балабақша кезегінде тұр. Мектепке дейінгі білім беру ошақтары санының тым аздығы қолбайлау болып тұр. Ал жергілікті билік ескі ғимаратты қайта жөндеп ашып берді. Осылай 100 бала балабақшамен қамтылды. Алдағы уақытта тағы осындай 16 ғимарат күрделі жөндеуден өткізіліп, қолданысқа берілмекші. Мұнан бөлек мектеп жанынан ұйымдастырылған шағын орталықтар тағы 1000 баланың білім алуына мүмкіндік берді. Жалпы соңғы 5 жылда Орал қаласында 7 жаңа бала бақша салынған, бірақ оның бәрі әзірге аздық етіп тұр. Кішінен берем осында садикте. Мынау садигіміз енді бітіп жатыр. Мыңда бір рахмет. Бәріңізді енді құттықтаймын садиктің ашылуымен, ата-аналарды бәріне осы. Осыны күтіп жатқан жүздеген адам бар.